Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, құрметті жас түлектер. Бүгін математикалық сауаттылықтан ұлттық тестілеу орталығы ұсынған байқау сынағындағы есептерді талдайтын боламыз. Яғни бұл есептердің нағыз ұбытыда келу ықтималдылығы жоғары болғандықтан, сондай-ақ спецификацияға сәйкес жасалған тапсырмалар болғандықтан талдауды жөн санадым. Кеше біз 8-ші есепті талдаған едік, бүгін 9-ші есептен бастаймыз. Қазақстанда 2006 жылы ауыл шаруашылығы өнімдері 979,175 миллиард теңге, 2007 жылы 1067,109,975 миллиард теңге болды. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің өсу пайызын табыңыз дейді. Бұл жерде пропорция құрамыз, яғни бірінші 979,175-ті 100% деп аламыз, ал 1067,109,275-ті x% деп аламыз. Сонда есептеген кезде 109% шығады. Ал 109% алғашқыда бізде 100% болса, яғни 109-дан 100% азайтсақ, 9%-ға өскенін көруге болады. Жауабы 9% болады. Келесі есепке өтеміз енді, балалар. Келесі есепте 7 оқушыдан 2 кезекшіні таңдап алудың неше тәсілі бар? Бұл есепті шығару үшін бізге қайталанбайтын кирулердің формуласын білу керек, яғни S, M'nan N, bu yerde M degenimiz barlıq oquşlar sanı, al N degenimiz bu qajet oquşlar sanı. Sonda 7 bizde barlıq oquş, al 2 qajet oquşın tandap alımız kerek, kezekşin 2 kezekşini. Olay bolsa bölşektin alımına 7 faktorial, al bölümüne 7'den 2'ni azaytamız, faktorial etip bir bölük jazamız, sonda 2 faktorialdı qasına köbeytip qoyamız. Nätijesinde 5 faktorial men 7 faktorialdın 5'ke deyinki sandar qısqaradı. Sonda 6 көбейту 7 қалады алымында, ал бөлімде 2 факториал деген сөз 1 мен 2-нің көбейтінісі. Жалпы балалар, факториал деген сөз сол санға дейінгі сандардың көбейтінісін береді. Сонда 3 пен 7-ні көбейтсек 20 болады мына жерде. Ал мысалы үшін 4 факториал қаншаға тең десе, 1 2 3 4 көбейтеміз қанша болады сонда? 1 2 3 6 6 4 көбейтсек 24 болатыны белгілі. Келесі есепке өтеміз. Жылына 30% өсіп отыратын жинақ кассасына салынған 200 мың теңге 4 жылдан кейін қанша теңге болатынын табыңыз дейді. Яғни біз банкке 200 мың теңге саламыз, жылына 30% өседі дейді. Сонда 100%-а 30% қосса 130% болады. Ал 130%-ді біз кәдімгі санға айналдырып алсақ 1,3-ті береді. Сонда 200 мыңды біз 1,3-ке көбейтсек, bir yılda 260 mın denge bolatını körinedi. Al ikinci yılı osı 260 mın dengeni 1,3-ge tağı köbeytemiz. Sonda 338 mın boladı. Üçüncü yılı 338 mındı 1,3-ge köbeytemiz. 439 mın 400 denge boladı. En sonu 4-ci yılı osı sandı 1,3-ge köbeytsek 571 mın 220 denge boladı. Al bunu ондық бөлшек түрінде айналдырып жазған кезде 571,122 теңге шығады екені. Осыны біз жауап ретінде D вариантын алады екеміз. Бұл жерде мына берілген жауапты үтірге ондық бөлшекке айналдырып қоя салған. Келесі есепке өтеміз. 180 градустан осы 146 градусты азайтқан кезде 34 градус шығады. Сонда мына D бұрышы 34 градусқа, ал A, D, S десе, мына 90 градусқа 34 градусты қосқан кездегі бұрышты сұрап тұр бізден. A, D, S 24 градусқа тең болады. Одан кейін A, V, S бұрышы бізде 56 градусқа тең. Өйткені A бұрышы мен V бұрышы өзара тең ғой. Сонда мына жердегі A, V, S деген мына V бұрышы ортада тұрған A, V, S деген жердегі ортадағы V соны табуымыз керек. Ортадағы бұрыш сәйкес тура келеді. Ал A, D, E болса 34 градусқа тең міне. A, D, E мына жерді сұрап тұр бізге 34. Ал D, A, V болса 56-ға тең міне. A мына жер ортада тұрған. Енді орын-орнына қойып өрнекті ықшамдаған кезде 56 мен 56 қысқарады да 124-тен 34-ті азайтсақ 90 градус болатыны анық. Келесі тапсырмаға өтеміз, балалар. Келесі тапсырмада әсем тақтаға қандай да бір заңдылықпен сандар қатарын құрып алғашқы 6 мүшесін жазды. Сандар қатарының келесі 3 мүшесін табыңыз дейді. Бірінші 13, одан кейін 17, 25, 32, 37, 47. Бұл қандай да бір оқушылар бұл жерде мысалы
17 деген сан қайдан шыққан? Ол 13-ке, осы 13-тің цифрларын қосқан кездегі шыққан сан, иә? Мысалы 1-ге 3-ті қоссақ 4, оған 13-тің өзін қоссақ 17 шығады. Ал 25 17-ге осы 1 мен 7-ні қосқанда 25 шығады. Ал 32 болса 25-ке мына 2 мен 5 яғни цифрларын қосқан кезде 7, 7-ге 25 болса 32. 37-те дәл солай 25-ке мына 2 мен 5-тің цифрын қосқан кезде 32 шығады, иә? Ал одан кейін так 3 пен 2 32 так одан кейін 47 мына жерде 47 қалай шыққан десеңіздер 37-ге 3-ке 7-ні қоссақ 10 сонымен 47 шыққан. Енді 47-тен кейінгі санды табу үшін 4-ке 7-ні қосамыз 11 оған 47-тің өзін қосса 58 болады, иә? Енді бірінші сонда келесі мүшесі 58-ге тең енді одан кейінгісін табу үшін 58-ге 5 пен 8 қосса 13, оған 58-ді қосса 71 шығады. Ал одан кейінгісін табу үшін 71-ге 7 мен 1-ді қоссақ 8, 71-ге 8 қосса 79 шығады. Сонымен бұл есептің келесі үш мүшесі 58, 71, 79 деген сандар екен. Осындай заңдылық бар мына жердегі сандарға орындалу керек. Осылай түсініп аламыз балалар. Келесі есепке келесі есепте радиусы 1 метр болатын дөңгелек ұзындығы 10 метр жолмен домалады дейді. Дөңгелек толық неше айналым жасайтынын анықтаңыз дейді. Мұндағы пи 3.114-ке тең деп өзі айтылып тұр. Мына жерде дөңгелек тұр. Жалпы бізде 10 метр мына жүретін жолы, дөңгелектің айналатын жолы 10 метр жол. Ал осы дөңгелектің біз ұзындығын тауып алуымыз керек. Ал дөңгелектің ұзындығының формуласы 2 пи r. Мұндағы пи деген 3.14-ке тең тұрақты шама, ал r дегеніміз радиус болып тұр, 1-ге тең. Осыны есептесек 6.128 болады екен. Сонда дөңгелектің өзінің ұзындығы 6.128, ал біздің дөңгелектің айналған жолы 10 метр деп тұр. Сонда 10-ды 6.128-ге бөлсек 1.1 деген сан шығады, яғни толық бір айналым жасалған, иә? Ол екінші айналым жасалған кезде 10 метрге толық қалады екен. Сонымен жауабы толық бір айналым деп аламыз балалар. Келесі есебіміз арақашықтығы 20 километр екі елді мекеннен бір-бірінен қарама-қарсы бағытта екі велосипедші шықты. Бірінші велосипедшінің жылдамдығы 15 километр сағат, ал екінші велосипедшінің жылдамдығы 10 километр сағат. Велосипедшілердің 5 сағаттан кейінгі арақашықтығын табыңыз дейді. Бір-бірінен қарама-қарсы деп тұр, иә? Олардың арақашықтығы 20 километр екен. Осыдан қарама-қарсы бағытта, яғни екеу екі қарай кетті. Олай болса, бірінші велосипедшінің жылдамы 15, екіншісінің 10 деп тұр, иә? 5 сағат өткеннен кейін арақашықтықты табу керек. Ол үшін 15-ті 5-ке көбейтеміз жүрілген жолдың формуласы бойынша жылдамдықты уақытқа көбейтеміз, сонда 75 километр шығады. Ал екінші жолымыз 10-ды 5-ке көбейтеміз, 50 километр. Ал екеуінің арасы бастапқыда 20 километр алшақ еді ғой, сонда үшеуін қосамыз, 75 қосу 50 қосу 20, жауабы 145 километр болады екен. Ал құрметті оқушылар, назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Егер бүгінгі сабағымыз пайдалы болса, бір нәрсе үйренген болсаңыздар, осы каналға жазылып, пікір жазып, қазақ тілді каналдың дамуына үлес қоссаңыздар, рахметім шексіз. Мені тұрақты түрде көріп, қолдап жатқан баршаңызға үлкен алғысымды айтамын. Енді бұл ұлттық тестілеу орталығының бірінші нұсқасын талдадым. Кеше 8 есебім, бүгін 7 есебім, жалпы 15 балл алынды көріп тұрғандарыңызды. Сіздерге де нағыз ОБТ-да 15 балл алуға сәттілік тілеймін. Ол үшін күнде дайындалып, есептер шығарып, дайын жүру керек. Сау болыңыздар.